Бу яңа автобусларда рәхәт, жылы. Регина Софиянова 7 ел Әлмәтнең 7-нче маршруттағы автобусын йөрткән, бүген беренче тапкыр электробусқа утырды. Әле бүтін нәрсә яңа. Барсы да қол астында ғына, оңайлы. Камералары бигрәк тә удобный. Салонны күреп була. Мен аны бетергәш үзебез керәбез депога. Машиналарны югач, боксқа кертеп, үзебез зарядкаға куябыз. 4 сағат ішендә автобус бүтінләй зарядканы ала. Наконец-то в Русалу стал ходить нормальный автобус. Валентина Дикасова бүгін шахар үзәгіне тәуге тапқыр электробуста барған. Мұңа қадар ол Урсаладан Әлмәтнің үзіне микроавтобусларда ерген болам. Газель машиналары Урсалаға бик сирек келе. Валентинаның автобус күтіп, 2-шәр сағат урамда басып тұрған шоқлары бар екен. Мне все время приходилось ездить в больницу. Бу арада хастаханаға бик еш ердім. Иртен жемағат транспортында қоядыр бару үзіне көре бір бәлейді. Иден шыққанша Урсалаға бүгін неше автобус келешегін олдан қарай едім. Икеу ғына болса жылырак кеніп шығарға керек. Олар келгенше тоқталышта 2-шәр сағат күте едім. Кіргеш те кіші көп, отырырға орын жоқ. Бүтінсі ітіше, тіртіше, халық толаша башлай. Бүгін міне мұндай зур автобусларны көргеш, бик ғажаплендім. Электробуста 70 кішілік орын бар, береді. Пассажирлар һәм кондукторның қол астында дарулар үшін махсус тартма тұра. Ескі троллейбустар белән шағыштырғанда береді басып тұрыр үшін де орын көбірек. Мұнда хәтта телефоны да зарядкаға қойып бола. Үш электробусны Татнефть ярдәме белән сатып алғандар. Ул Россия белән Қытай жетештірушілері проекты. Басып бара едік, әкірімді ерейдірі, ну, как? Әйбәт кенә, но бәләкәй и сирек кенә, очень редко сирек кенә йөрейдри автобус вообще. Хәзер менә кеше булды. Наконец-то. Электробуслар колхоз урамы Урсала һәм Совет урамы РТС маршрутлары буенча хәрәкәт итә. Әлеге алар сыналагына автобусларны маршрутка чыгарган инженерлар транспортның салкын көнне ничек эшләячәген тикшерәчәк. Экологически чисто, конечно, это на электричестве. Мондай автобусларның табиғатқа зияны жоқ, олар электр жиып эшли. Бу акча ягыннан да тышлы. Электробусларны тоту троллейбуслардагы ягылык бәясеннән кимрәк чыга. Әлегә без мондай автобусларны тикшерәбез. Суыклар башлангач ничек эшләячәкләрен карыйбыз. Аннар электробуслар ешрак һәм тизрәк йөриячәк. Ният зурдан мондай электробуслар якындагы 10-15 елда бүтән төр җәмәгать транспортын алыштырачак дип күздә тотыла. Әлмәттә Нәдилә Закирова, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы.